Темір терсектен трактор құрастырып, төрт дөңгелекті мотоцикл жасап шығарған өнертапқыш Ақмола облысының Қызыл Егіс ауылында тұрады. Он саусағынан өнер тамған шебердің қолымен құрастырылған техникалар ауыл жұртының қажетіне жарап тұр. Қыста қар күреп, жазда шөп шабуға таптырмайтын техниканы сатып алам деушілердің де қарасы көп. Жерден темір терсек көрсе тастама үйін алып келетін Елубай Мұқашыпты ауылда танымайтын адам жоқ. Жоқтан бар, бардан базар жасайтын шебердің қолынан келмейтіні кем деген. Соңғы туындысы темір терсек көтіп кеткен ескі тракторды қайта құрастырып қалпына келтірген. Вот этот трактор тоже Мына трактор жарамсыз болып, металл қалдықтарын қабылдайтын жерге өтіп кеткен еді, ерінбей қайта жинап шықтым. Қазір зырылдап жүріп тұр, ауылдағы қарды тазалау, шөп шабу жұмыстарына пайдаланып жүрміз. Шеберге еліктеген ауылдың өзге жастары да техниканың қыр-сырын тануға талпынады. Солардың бірі Ақылбек Қашқынбаев. 20 жастағы бозбала квадроцикл деп аталатын 4 тонғалақты мотоциклді қолдан құрастырған. Бұл техниканың жақсылығын қазір бүкіл ауыл көріп отыр екен. От москвича, мосты, там колеса вот. Москвичтің 4 дөңгелегі мен оны қозғайтын негізгі тетікті пайдаландым. Бел темірін қолдан жасадым. Тек моторы ғана мотоциклдікі. Алдындағы сүргішті ескі трактордан алып салдым. Енді бір ғана мотоциклмен шөп шабамыз. Оны жинаймыз және тасимыз. Қос өнертапқышты ауыл жұрты ерекше құрметтейді. Осындай жандардың арқасында елді мекен ажарлана түсіп, аудан бойынша тазалық жөнінен алдыңғы орынға шығыпты. Бюджетке қаратып емес, сол ауылдың жігіттерін басын қосып, өзіміздің қолдан қандай шаралар келеді, соның бәрін атқарудамыз. Жаздыгүні жолында, қыстыгүні жолды ашу деген сияқты. Неке мәдениет үйін қалпына келтірдік, мешітті қалпына келтірдік. Тағы да басқа атқарылып жатқан істер көп. Туған жерін түлетуге талпынған темір ұсталарының жоспарлары да ұшан теңіз. Соның бірі мемлекеттен арзандатылған несие алып, ауылға қажетті техникалар құрастырып үшін жалғастыру. Жасалынып қалған Анатолий Поляный, Евгений Шингаренко, Ақмола облысы.